Қорында 25 мыңнан астам жәдігер бар. Еліміздегі іргелі Әзірет Сұлтан мемлекеттік тарихи-мәдени музей қорығының көшпелі көрмесі Семей мен Өскеменде болды. Мақсат Түркістанның тарихи орнын, оның мәдени-рухани келбетін ашып көрсету, тарихи мұраларды насихаттау, мәдени байланысты кеңейту мен мекемелер арасындағы ынтымақтастықты нығайту. Көрме экспозициясына 200-ден астам музей қорында жинақталған нумизматикалық материалдар мен Түркістан қаласының тарихына қатысты 19-шы ғасырда түсірілген Жиһангез Кунның фотоальбомынан суреттер қойылды. 5 бөлімнен тұратын көрме музей қорындағы нумизматикалық материалдардың ең көне үлгілері. Біздің дәуірдің 2-шы ғасырынан бастау алып, 7-8 ғасырдағы өлкенің түркі тайпаларының ықпалына өткен кезеңдеріндегі нумизматикасына қатысты жәдігерлер мен деректік материалдарды құрайды. Бұл жәдігерліктің барлығы 3-ші ғасырдан бастап 7-ші ғасырға дейін түркі соғды дәуірінің көмбелері және де орта ғасыр Қарахан дәуірінің билеушілерінің тиындарын алып келіп отырмыз. Сондай 13-ші ғасырда Мұхаммед ибн Текештің күміс дирхемдерін және Моңғол дәуірінің алтын мыс көмбелерін алып келіп отырмыз және 14-ші ғасырдың аяғы мен 15-ші ғасырдағы Темуриттер дәуірі, яғни Әмір Темір дәуірінің тиындары келіп отыр бүгін. Әзірет Сұлтан музей қорығының жәдігерлер қорында орта ғасырлық дәуірге тән біршама нумизматикалық материалдар жинақталған. Көрме өлкенің сол кезеңдердегі материалдық әлеуметтік, саяси рухани өмірден хабар беретін материалдар негізінде ұйымдастырылған. Бұлай көрдіңіз бе, көшпелі экспозиция әкелудегі мысал біздің өзіміздікі қазір Астана қаласында, Алматы қаласында, Талдықорған қаласында осындай біздікі де апарып жатырмыз Қазақстанға. Бұлардан бізге келіп жатыр. Осының барлығы жәгі мәдени байланыс алтын көпірдеуге болады. Бұның барлығы қазақ елінің тәуелсіздігіне, жастардың болашағына мақсатталған деп айта аламыз сізге. Көрме көрерменге мейлінше толық мәлімет беру үшін түрлі деректерден қамтылып отырған дәуір нумизматикасына қатысты тиындардың суреттерін де қосымша материалдар ретінде ұсынды. Қатарында өлкенің сол кезеңдегі сауда-саттық, әлеуметтік ахуалынан хабар беретін деректер де бар. Маған өте әсер еткен сол ақшалардың өз негізгілерін көрдім. Сол сияқты мен өзім ойлаймын, үлкен-үлкен музейдің үлкен ісі деп санаймын. Абай еліне келіп көрсетудің өзі бұл ғажап нәрсе. Себебі айтатын болсақ, менің өзім де бұрын білгем жоқ. Біздің өзіміздің Қазақстан территориясында енді тарихи нәрсені білесің ғой. 3-ші ғасырдан бастап бізде ақшалар болған, қарым қатынаста болған өзі таңғаласың. Өте шын айтқанда керемет нәрсе енді. Таңғалатын нәрсе. Ойламайсың енді. Бұл қалай енді сол кезде сондай ақшалардың болған деп. 5 бөлімнен тұратын көрме 3 күн бойы семейліктердің назарына ұсынылды. Мұндай көшпелі көрмелердің жастар үшін еліміздің тарихын жете білуде маңызы зор дейді ұйымдастырушылар. Аслан Ертісбаев, Шұғыла Сұлтанмахмұтова, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.